Шардара су қоймасы мен Көксарай су реттегіші 98%-ке толып тұр. Бүгін үкімет отырысында төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин Түркістан мен Қызылорда облысында қиын жағдай қалыптасып отырғанын айтты. Қазір өңірдегі су арналарына бақылау қойылып, мол суды қабылдауға қажетті шаралар қолға алынған. Бүгінде Шардарада 5,1 миллиард текше метр, ал Көксарай су реттегішінде 1,8 миллиард текше метр су жиналған. Шардара су қоймасынан және Көксарай су реттегішінен көп мөлшерде су ағызған жағдайда Түркістан мен Қызылорда облыстарының аумақтарында су басу қаупі күрделене түседі, деді төтенше жағдайлар министрі. Қазір өңірдегі ахуал тұрақты. Облыс аумағында дәл қазір секундына 685 текше метр су келуде. Біріншіден енді мына жаңғырған шиелі аудандарында каналдар бар, көлдер жүйелері бар, солардан мейлінше суды алып қалуға тырысамыз. Оған где-то бір 140 кубометр секундына суды алып қалуға мүмкіндік бар. Соның қоса жаңағы гидроузының алдында да правобережный, левобережный деген екі канал бар. Сол екі каналға бөліп аламыз. Жаңадарияның жоғары жақта Жаңадарияның каналы бар, көлдер жүйелері бар. Сол артық суларды ұстап қаламыз. Мына ары қарай төмен қарай Айтекке барған кезде Айтектің осы қыс мезгілде 550 кубометрден суды жібере алатын несі бар, өзінің қабілеті бар. Оған сыймай бараса, алдында Қараөзек деген біздің протокол бар, көлдер жүйесі. Қараөзектің бойында қазір біз осы резервке салып отырамыз. Көктемде мол су келсе 150 куб, миллион куб су алуға жинақтауға болады деп соны не қылатынбыз. Қазір дариядағы мұз оңтүстік аудандарда түгелдей еріп, Қызылорда қаласында жақын қалған. Мамандар мұз наурыз айының 3-4 күндері Қызылорда қаласының тұсынан өтеді деп болжам жасап отыр.